Яғни сіз бүгін үйде бар заттармен боянудың тәсілін көрсетеміз, иә? Қазір көрсететін боламыз. Үй жағдайында бізге жеміс-жидектермен боянуға болатын тәсілді көрсетеміз. Мен сізді шығарып салайын. Яғни бірнеше қазір лайфхактармен бөлсе, Тайзада бізге айтып береді. Яғни қараңыздар, құрметті қыз-келіншектер, бізде жақындатып қояйық. Ой, мына жерде қара картошка не істеп тұр? Қара картошка. Бұл картошкамен біз тенінің орнына қолдануымызға болады, қас бояуға, көз бояуға болады. Қыздар, сіздер осыны естідіңіздер ма? Қара күйген картошка тенмен, яғни қасты бояуға болады, көзді бояуға болады. Көзді бояуға. Міне жаңалық. Және бізде қызыл свекла бар, свекламен бізге помада ретінде қолдануымызға болады. Мынау? Бұл кофе бізде. Кофені как скульптор контур ретінде қолдануымызға болады. Қыздар, яғни үйде косметика болмай қалып жатса, косметикаларыңыз бітіп қалып жатса, әлде аса косметикамен қолданбайтын болсаңыз, осындай дүниелерді алып пайдалануға болады. Ендеше, бізде әйелдер қауымы көбінде, жаңағы қыздар, әйелдер визажист маманының көп косметикасын көріп, жаңағы барлық косметика қажет екен деп ойлайды. Оның барлығы бізге қажет емес, керекті заттар үйде де осыны алып, қолданып, әдемі болып шығуға болады. Бүгіннен бастап косметика пайдаланбаймыз, қыздар. Сіздерге керегі картошка. Қазір корейский стилде боянады ғой, қазір корейский стилде боянушы болады. Міне, корейский стилде боянамыз. Ендеше, көрейікші, қалай бастаймыз, неден бастаймыз? Бізге, міне, бізге қазір кокос майы бұл. Кокос майы, келіңіз. Ой. Беті таза қызымыздың, қолмен жәймелеп жүргіземіз. Кокос майы, беті... Кокос майы бізге кейбір қыздарда кожа сухой болады. Наоборот, керісінше шылшениясы бар, жаңағы сухой кожадағы қыздардың беттеріне құрғап тұрған бетке осы кокос майы тіптен жақсы жағылады. Тіптен тональный креміміз. Ал кокос майы болмаса үйде зәйтүн майы? Зәйтүн майын, зәйтүн майы деп айта алмайым. Сұйық майды пайдалануға болмай ма? Сұйық май емес. Бауырсақ пісіретін майларды, тамақ пісіретін майды қолдануға. Кокос майын тіптен даже біз денемізге жағылымызға болады. Ол енді көбінесе дәріханада сатылады, қыздар, ол ешқандай проблема тудырмайық. Ол өйткені барлық дәріханаларда, аптекаларда осы кокос майы сатылады. Кішкентай банкіде тұрады, өзі қымбатта емес бағасы. Яғни, модельдің есімі кім екен? Хадиша. Хадиша, қандай. Өзіңізде атыңызда сұлу екен. Біз қазір үй жағдайында бьюти блендер болмаған кезде, біз осындай шариктің көмегімен. Вау, қыздар, қараңыздар. Бьюти блендердің орнына шарды пайдаланып жатыр. Енді қараңыздаршы, Айзада, бастай беріңіз. Айзада өзі визажист. Сізге тегіннен-тегін айтып отырған жоқ бұның барлығын. Яғни, сіз өзіңіз оны пайдаланып көрдіңіз ғой? Пайдаланып көргеннен кейін осын қазір жасап жатыр. Жақсы. Шар және... Айзада және... Сіз жасай беріңіз, мен сөйлеп тұрам. Сіз байымдама. Айзада және мен айтайын дегенім, қыздар, мұна шар байқағаным. Тоналкаңызды, яғни косметиканы өзінің бойына сіңіріп алмайды. Сіңіріп алмайды. Бюджетный вариант. Бюджетный вариант. Өйткен ана бьюти блендер жаңағы... Бетке сорып алады. Сорып алады, және оған деген қылшықтар жабысып, микробтар жабысып жатады. Сондықтан мұнау кәдімгі бетіне ешқандай микробтарды жабыстырмайды. Қараңыздаршы, естімеген елде көп деген осы ғой қыздар. Күнделікті адамнан енді айла артылған ба? Күнделікті айналайын бағдарламасын сіздерге көріңіздер деп бекерден бекер айтпаймыз. Өйткені біз күнделікті неше түрлі сіз білмейтін, көп ешкім естімеген ақпаратты тек бізде ғана айтатын боламыз. Міне қараңыздар, Хадишаның беті әп-әдемі болып келе жатыр. Енді Хадиша бұлай да сұлу, бірақ тоналка бетке жағылып жатыр. Шардың көмегі мен қыздар. Кекс болды. Хадиша, енді боянған кезде... Енді осыны естіп алып, ертең косметологтар менің бетімді шармен, тоналканы шармен жағып жүрмесін. Мұрын қуыстарын саусақтың көмегімен жағып жүреміз. Екен шарымыз үлкен болады. Хадиша, сүйде боянасыз ба? Да. Шармен боянуды естідіңіз ба? Жоқ.
Көрдіңіз ба ондайды? Көрген жоқсыз, ең бір. Ондай, ондай болып тұрады. Шар жарып қалса екінші шар бар. Екінші шарымыз аламыз. Міне, құрметті көрермендер, сіздерге де түсінікті ғой деп ойлаймын. Біз тоналканы жаңағы бьюти блендердің орнына шармен жақтық. Енді екінші бізде этап? Екінші этап бізде қазір. Біз көбінде жаңағы пудраны қолданамыз. Пудраның орнына біз осындай присевка, баланың присевкасын қолдануымызға болады. Міне. Пудраның орнына осындай ақ аламыз. Аппақ болып кетпей ме бетіміз? Аппақ болмайды. Бұны толықта бәрін жақпаймыз. Жарай. Қолымызға жаймен деп қана алып. Түсінікті. Печатай кету арқылы жаймен. Қыздар, көріп отырған көрермендер, сіздер бұндайды естідіңіздер ма жалпы? Көрдіңіздер ме әлде жоқ па? Бұл өзіме де жаңалық болып тұр. Қараңыздаршы, шарды, яғни тоналканы шармен жақты бетке. Пудраның орнына присыпка. Үйде присыпка болса, кішкентай балапандарыңызға қолдансаңыз, міндетті түрде пудрам жоқ. Бетімдегі майды жаңағы маңдайыңызға май шығып тұрса, оның орнына присыпка жағы жөрсеңіз, маңдайыңыз жылтырамай әдемі болып тұрасыз. Міне, аллергия тудырмай ма, Айзада? Аллергия тудырмайды. Бұл баланың присыпкасы, балаға... Барлық адамға жаға береттесі қой. Кішкентай балаға қолданғанын... Келесі этап? Болады. Бізде келесі этап, қазір помадамызды аламыз. Помадамызына жерге түсіп қалды. Жүріңіздер. Помадамызды біз... Картошка. Картошкамызды көрінгіп тұр ма жерайды картошкадан бастайық. Картошкамызды... Міне қараңызда, картошка не істейміз, күйдіріп аламыз ба? Картошкамызды қайнатып, күйдіріп аламыз. Күйіп кетсе, еш нәрсе етпейді. Шикі картошка емес қой? Бұл шикі картоп емес. Піскен картошка. Піскен картоп. Оны тең қылып жағасыз, сосын сыртын алып тастап, жеп қоясыз. Бір кисточканың көмегімен, қазір стрелка сызатын боламыз. Әрине, қалжың көріп отырған көрермендер. Міне қараңыздар, қыздар. Ашағы көзімді. Вау! Бұны енді үйде қыз келіншекте жасай алады деп ойлаймын, Айзада. Үй жағдайында жасай алады, әрине. Барлығымыз ауылда, бала кезімізде пикникке шығатын едік қой. Сонда картошканы күйдіретін едік кестеріңізде ме? Сол жаңағы, сол секілді қылып картопты күйдіріп аласыз. Сосын оны тең қылып, сосын жаңағы қасқа, қасыңызды әдемі қылып оясаңыздар да болады. Қасымызды бояймыз, осымен қазір көзімізді аяқтаймыз. Менің және бір байқағаным Айзада, табиғи, ешқандай қоспасы жоқ. Химиялық қоспасы жоқ, иә? Иә. Әрі біз кофемізді аламыз жаңағы. Теннің орнына жаңағы біз қара түстін жақтық, енді қоңыр түс алдына жалғыз үшін. Тенді ұнтақтап. Кофені жағамыз. Иә, кофені ұнтақтап аламыз. Иә. Қызымызды жәңдеп жүргіземіз. Мағанда қызық болып пара жатыр. Үніліп пара жатыр мұ бейді, қарағым келіп қалай. Қараңыздаршы, міне, құрметті қыз келіншектер, қасты да боядыңыз ба? Қасты қазір бойымыз міне. Қастыдан ал біздің мұйламыз, бұл кірсабын кәдімгі. Кірсабынымызға жақсап тұрып өтеміз. Кірсабын мен істеп жатырсыз? Кірсабында, кірсабынға кішкен яғана су кегізді. Сіз бер қара, мұлай қылып істеңіз керісінші, Айзада. Көрімендерге көрінбей жатырма. Көрімендерге көрінетіндей қылып, көрсететіндей қылып жасайық. Кірсабынымызды аламыз, кірсабынымызға кіші кірманы жайғаны су кегіземіз. Осында үй жағдайында бұл кесішкен бәрілігі қолданады. Кірпікке де, қасқа да барлық жерге. Осына алып, мұйланды өткізіп, бұл көзге жақпаймыз біз бұны. Қасқа? Қасың қатып қалмай ма? Қасымыз қазір бізде ламинирование ресниц бровей жасады ғой. Укладка орна. Да, ламинация болып тұру үшін. Бір күндік эффект, осына жағып жасаймыз. Енді сосын бір қасын бояп көрсетейік. Міне, үйде кірсабын барлығымызда бар ғой, я, қыз келіншектер. Кірсабын, картоп, қызылша, присыпка, және бізде кофе. Енді мұнамен сәл ерінді ғана көрсетші. Ерінді көрсетші ерінді. Ерінімізді сыналып. Яғни бізде көбісі сұрап жатады, эфиріңіз бір сағат аз, кейде көбейтіңіздерші, үлгермей қалдық деп жатқан қыз келіншектерге, құлақтарыңызға алтын сырға болсын, бізде YouTube-тан
YouTube арнасынан көре аласыздар. Жалпы осы айналайын деп терсеңіздер, шыға келеді, күнделікті қараңыздар. Және бізде әлеуметтік желіде барлығы бар. Міне, қараңыздар, ерінде қып-қызыл болды. Шиедей. Көп рахмет, әрбір қыз осы айынан әдемі болып жүрсін. Сұлулық әлемді құтқарады. Әрбір қыз келіншектің сұлу болып көріну мүмкіндігі бар. Тек уақыт қажет. Ас үйдің де сәнін келтіретін сіз. Бәрі де өз қолдарыңызда қыз келіншектер. Әлемнің жарығын сезінеді.